Мирова урметли сейрчилер, Юахрым телеканалында Хаберлер, Жанлы Яйнда, Менунын алып барычысы Муслим Умеров. Бүгін бойле вақиялар ақында икей еті жекміз. Қырым татар аналарының сияси мабус олған әвлятлары үчін япқан дуасы. Дипропетровск вилеетінің Каменске ширіндіки джәменің ачылуы. Славянск, Вестарабельск, катерлеры Одесса, Денис Лимана, келіп чықты. Князь Владимир лайнерны 2021 сенесі Сочиден Истанбулға йолламаға истейлер. Буақта Керчефем Нешыры хабер әтмекте. 8 ай девамында о Сочи, Новороссийск, Ялта, Ахьяр, Сочи арасында қатнайджақ, қыш айларында есе Сочи, Истанбул арасында сефер епаджақ. Бізді мұхберлеріміз Украиндыки Түркия елчиханесіне бұ малюмат бойынша исаат берілмесіне деген талапнен соратуф йолады, тавселятлы Дженев беттеки ейналарымызда екее етлейджектор. Князь Владимир кезінті кемесі 2017 сенесінден итибарен Русия президенті Владимир Путиннің реджасына бинаен Сочи вейжғалетілген Ахьяр арасында қатнағана ақында қатырлатамыз. Кеме Сочи, Новороссийск, Ялта, Ахьяр, Сочи лималары арасында чалыша. Украина назерлер шурасының қарары эсасында ижғалетілген Қырым лималары қапалы олғанны қатырлатып кечеміз. Ижгальджилернің ФСБ хадимлері Қырым көпірі янында әрмени базар сакинны тевкіф етті. Қырым сакины Русияге 10 килограмм канабис алып кетмек истегенде хабарлана. Буақта ижгальджилернің Қырым Веахьярдыки ФСБ идаресінің матбуат хызметі білдірмекті. Русия незарета алтындаки телюкесызлик идресінің хадимлері Қырым сакинның машинасыны тоқтата, машинаның түбінде 12 дане полиэтилен торба тапыла. Шекленген шахыз бұлар Русияде сатылмақ үзере алып кетірілгені ақында айтқан, тевкіп етілген шахыз незарет алтында тұтылмақта. Уйдырылған Хизбут-Тахриришнің Ялталы группа бойынша махкеме отырушылары Ростов-на-Дону шерінде кечірілді. Буақта Қырым бірдемлігі білдірмекте, бүгін махкемеде Ростов-на-Данудаки Украина баш консулы Тарас Малышевский бұлынды, Муслим Алиев, Энвер Бекиров, Эмир Усиенкуку, Вадим Сирук, Арсен Джепаров, Верифат Алимов бойынша махкеме отырушылары бүгін Яран ве бірісі күн кечіжектор. Қырым бірдемлігі бірілген Малыматларға көре, бұл отырушыларда Қырым татарларға, ве қырымлыларға қарар берілежек олар. Сегодня были прения с Қырым. Бүгін мұнақашалар кешірілді. Әділетшілер сөзге чықтылар, қабатланғаларының базылары да нұтықы айттылар. Ама да қабатланғаларын үчі іштірак етмеді. Бұлар Эмир Усиенкуку, Муслим Алиев ве Вербекиров. Ярын олар нұтыққа чықып мұнақашаларда іштірак етеджеклер. Ярын тек үлігенже чалышыжақмыз. Бұна көре, сөнкі сөзіні октябрының 23-інде айтыжақлар. Ялталы Хизбут-Тахрир группасына кірген Қырым татар сияси мабуслерінің аналары бір күн әвел олар үшін дуа өткерді. Аналар насыл дуа еткені ақында ал азырдаки левхамызда ике етілежек. Ясин шерифні асыл болған сабабы, Везегер сурелерні асыл болған сабабы. Бүгін біз сияси мабуслерінің ақрабыларынен топлаштық. Олардың азат түрлі үшін дуа оқыдық. Біз олар ән яқын вақытта әвге қайтырылуы, өз әлесінің әвлерінде сербес яшымасы үшін қайғырамыз. Біз бұның үшін бүгін дуа оқыдық. Я вот сама тоже в преклонном возрасте. У меня тоже двое сыновей сидят. Мен баяғы яштам, менің екі балам апсте отыралар. Ама мен үмідімні жоймайым, чүнкі мен Аллаққа ишанам. Ве бұл қаранлық кечелер бітіжігіне, ве балырымыз өз апайлары, ана бабалары ве баларын бірабер олажағындан әмінім. Бүслер үшін сұраймыз, Аллах оларға саулық берсін, сабыр берсін, тезже чықмаға қысымет етсін, иншаллах. Бұл күнлерде
Сынет олса мына олажак Ялта боюнча балларыбызны махкемелер олажак, оларга энди приговорларын чыгаражаклар. Алла оларга ярдамчы болсун. Алла хайырлы сөзлөр айтмага, хайырлы хабарлар эшитмеге кызмет этсин. Мына бу меселесинде бүгүн дуалар окула. Аллахка дуа этемиз, оларга еңгиликлер ве жакшы хабарлар эшитмектер кызмет этсин. Хатырлатам ки 6 иштракчы үчүн прокурор 10 училе 20 жылдык апыс жазасы берилгенин эстемекте. Олар 2016 сенеси ижгал этилген Ялтада тевкиф этилгенидилер. 2 жыл девамында Русия арбий махкемеси уйдурулган Ялта Хизбут-Тахрир ишине Ахмеджитте кечкен отурушууларда бакмага девам этмекте. 2018 сенеси февраль айында тевкиф этилгенлеринин эписи Ростов-на-Дону шеэрине абуштырылды. Днепропетровск вилаетинин Каменский шыырында ilk жами ачылды. Жами ачылмасындан эвел мусульманлар явилеринде яда Днепр шыырында намаз кыла экенлер. Бызы мухбирлеримиз жами ачылышыны зиярет этти. Каменский шыырында жаминин ачылуу Украина гимназия Хуран окуунун башланды. Без чун джемиге бармах муим, чунки джума куны кутливий намаз кечерле. Бундан гайры біз башха мусульманлар не натахунушамыз. Для любого мусульманина посещать мечеть. Эр бір мусульманы чун джемины зиарет этмек муимдар. Мен билисем джеми ачулывандан сонра чох шей денешир. Бізым шейремызде джеми пейда улывандан сон джемиге бармах да хулай олды. Посещение стало более доступным. Бош эрде тахмин 600 мусульман яшайм, дей мусульман джиматын башы Виталий Верко. Да эвел тек эвде яды башка шейлерде дохумага фырсат барады. Нагальна потреба е, даже колы е три мусульманина, и также якши один. Истер уч мусульман, истер бір мусульман оса да ихтияч бар. Біз джамиде яшайшны эм башлатмах, эм де битірмек керекміз. Бунын ичун ихтияч бар. Мусульманлар оса джами керек, адамлар джамиге катнамах керек. Олар шыырымызда бирлешип дин акында да чок маалымат даркатмак керек. 2 жыл девамында хайрия жардамы эсебина жами курулду. Мында мусульманлар дуа окумактан гары араб тилине үйрөнө билежектер. Иван Шептиска, Яна Стайкова, Иван Пономарев, хабарлер ЮА Карым. Олег Сенцов өз жамаат тешкилаты ВФОН тешкилетежек. Бу акта Украинан Idea Awards мукафаты берилгенден соң айтты. Тешкилячыларынын фикирине көре режиссерге берилген онын азатлык угрунда алып барган күрөшү үчүн тайынленген. О, бу мукафатынын биринчи лауреаты болду. Илкере бу тедбир былтыр кечирилди. Менчиши түрлүү жамаат, укмаажы ве медени фаалиетинен украшажак жамаат тешкилаты курмага карар бердим. Белки бу тешкилатны паранын теминлейжек айра бір фонд тешкилетер, она да оз адымны берерім, чынки менім адым ичун да чок пара беріле білі. Тешкилатның аля да ады йоқ, чынки бу фикір бүгін пейда олды. Бүгін мен бұны япмақ керек олғанны анладым. Айлын тибінде олған Славянск ве Старобельск адлы екі дане патруль катерлері Америка бірлешкен дәвелерінден Одесса лиманына келіп чықты. Бу ақта Украина арби деніз күветлерінің сайтында сөз жүрсетілмекте. 10 күн бойынша Украина арби денізжелері Американың Балтимор шерінде оларыны қуланмаға огренді. ОРД Америка бірлешкен дәвелерінің Саиль Талим меркезі ерлешмекте. Артық олар Одесса лиманында қуланылмаға азырлана. Олар Кара ве Азах денизлерінің курчалынувы үчін куланылайжак. Айлан сюратлы катерлер сыныфына кіре, Америка бірлешкен дәветлерінің саиль куруйджылары оларының саильны курчаламақ ве куратруф, арыштруф ишлері кечіргенде кулана. Украин байрағы дағ үстіне. Ижгал етілген Кырым Ангара кечетіндегі чатырдаға көтерілді. Хавсызлық жетінден телекеге кір мемек мақсадынен Кырым хабарлеріне бу ақта адларыны білдірмеген фалер ике етіп берді. Байрақ үзерінде фалер «Слава Украине, героям слава» деген язы язылғандыр. Программамыз сонына етті. Ярын Украин ве рус тіліндегі хабарларымызды қачырмаңыз ве фейсбуктағы жаңалықтарымызды тақып етмеге ұмытпаңыз. Сау болыңыз.